Арма, құрметті көрермен, Атамекен бизнес арнасының эфирінде сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізбен әдеттегідеймен Ернар Тайжан және бүгінгі қадірменді мейманыңызбен таныс болыңыздар. Біздің сұхбат алаңында Ғабидолла Оспанқұлов, сыртқы істер министрлігі инвестиция комитетінің төрағасы. Ғабидолла мырза, қайырлы күн. Қайырлы күн. Қош келдіңіз. Ең әуелі осылай уақыт тауып сұхбат бергеніңізге көп алғыс білдіреміз. Енді біздің бүгінгі сұхбатты қаузайтын тақырыбымыз дәл осы инвестиция мәселесі болмақ. Инвестиция туралы біз қазір барлық жерден жиі-жиі еститін болдық, өйткені мемлекет басшысының қойған талаптары да бар. Біздің қазіргі мақсатымыз енді дәл осы аймақтағы инвестиция тарту бойынша негізгі орталыққа айналу, ол үшін жаңа инвестициялық циклды іске қосылды. Одан бөлек мемлекет басшысының қойған талабы бұл стратегиялық мақсаты біздің мемлекетіміздің 2029 жылға қарай 150 миллиард ақш долларына инвестиция тартуды көздеп отырмыз. Сонымен Ғабидолла мырза, инвестициялық ахуал дегенде ең алдымен нені білуіміз керек? Ең әуелі осы инвестиция тақырыбын қарапайым тілмен жеткізейікші. Инвестиция тақырыбын айтқан кезде, біріншіден бұл біздің экономикаға үлкен серпіліс алып келетін сала болып есептеледі. Оның ішінде тек қана қаржы жағынан да емес, сонымен қатар жаңа технологияларды, тың идеяларды, өзінің ғылым мен білімін алып келетін осы инвесторлар. Дүниежүзіндегі трансұлттық компаниялар бар, белгілі-белгілі аттары. Олар да өзінің білімімен осы біздің Қазақстанның адами капиталын дамытуға үлес қосушы деп есептеуге болады инвесторларды. Сондықтан да біз олар үшін күрес жүргізуіміз керек. Бүкіл дүниежүзінің мемлекеттері инвесторларды өзінің мемлекетіне тартуға күрес жүргізуде. Осы күресте біз қалыс қалмай жеңіп шығуымыз керек. Ол үшін қандай алғы шарттар жасалып отыр енді? Ол үшін әр инвестор өзінің қаражатын салмастан бұрын ол әбден ойланады. Ол мемлекет зерттейді, қарайды, заңдары қалай, саяси жүйесі қалай. Оның қандай бізге пайдасы береді, преференциялар береді, оның ұтымды жағы қалай ол мемлекеттің. Мысалы, Қазақстан осы параметрлардың ішінде ілгері көште тұр деп айтуға болады. Біріншіден, біздің Ұлы Жібек жолындағы орналасқан орнымыз. Бұл үлкен Еуразия континентінің дәл ортасында бүкіл жаңа дәліздердің өтетін 9 жолдың торабында орналасқан жеріміз ұтымды болып есептеледі инвесторларға. Соның ішінде президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы нақты тапсырма берген, мына транскаспиялық халықаралық дәлізді айтуға болады, Еуропа мен Қытайды жалғастырып отырған. Осы мүмкіндікті біз кеңінен және толығымен пайдалануымыз керек. Ол жерде мультимодальды жүреді, автожол, теміржол, әуе және жаңа теңіз. Міне осылардың барлығын алып келген кезде біздің экономиканың нағыз күре тамырына айналуы мүмкін. Міне сондықтан да осы ұтымды жағы. Сосын екіншіден ол жерге завод қойып товар шығарса, бұл бір шама Қытайға жақынырақ болады. Мысалы, өткен жолы біздің елшілеріміз Бразилия мемлекетінде кездесу өткізген кезде, ол жерде үлкен ірі дүниежүзіндегі ет өндіруші болып есептеледі. Міне олар да Қазақстанға қызығушылық білдіріп, осы сендерде біз дейді тасымалдаймыз, жаңағы Қытайға тасымалдаймыз товарларын, бірақ ұзақтау дейді. Қазақстанға егер завод қоятын болсақ, қастарыңызда тип бір бірден шығара қоямыз. Сондықтан да осындай көптеген инвесторлардың өзінің бизнес жоспарларын осылай жоспарлайды. Қазақстанмен жоспарлайды. Міне соны біз пайдалануымыз керек. Екіншіден, бұл әрине мемлекеттің беретін жаңа көмектері, қолдаулары. Соның ішінде біздің мына жақын арада президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы өзінің жарлығымен инвестициялық штабты үкіметтегі құзыретін күшейтті. Ол жердегі, мысалы, бұдан алдыңғы инвестициялық штабтың шешімдері жай ғана ұсыныс ретінде қабылданса, қазір қабылданған шешімдер орындау міндетті болып есептеледі. Және де заңнамада көзделмеген құқықтық қарым-қатынастарды осы инвестициялық штабтың шешімдерімен шешіп отырмыз. Және кейінірек ол заңдарға өзгерістер енгізу арқылы ол қалпына келтіріледі. Бірақ бұндай жылдам шешім қабылдау бізге қазір ауадай қажет болып тұр. Өйткені инвесторлар кетіп қалуы мүмкін. Біз оларды қалдырып, осындай мәселелердің барлығын заң аясында шешіп беруіміз керек. Енді сонда инвестициялық штаб дедің жаңа. Бұл жерде қандай нақты жобалар іске асады? Инвестициялық штабтың жұмысының нәтижесінде көптеген жобалар, оны теріп айту бір бағдарламада мүмкін емес. Соның бір екеуіне тоқталайық. Мысалы, үлкен компаниялар бар, мысалы, мынау жел энергиясын, желді пайдалану арқылы энергияны шығарып, миллиардтаған астам долларлығы бар, ақш доллар салатын инвестициялардың мәселелері. Одан бөлек мына теміржол, Альстом деген компания бар, мысалы. Көптеген осындай ірі компаниялар, Пепси Кола деген компания бар, мысалы, олар
мынау соленый закуска дит, соны шығаратын Алматы облысында. Оларында кейбір мәселелер шешілмей жатады. Мысалы, жер телімін алған, бірақ оның үстіне жаңағы электр желілері жүрген. Оны ауыстыру үшін қаншама заңдарға өзгерістер енгізу керек. Қаншама құжаттар қабылдау керек. Оны сол инвестаптың бір шешімімен тез арада жылдам шешіп беріп отқан жағдайымыз бар. Демек, біздің елімізге келген инвестор инвестициялық штаппен жұмыс істей ме тікелей? Жоқ, бізге келген инвестор қосымша инвестициялық штабқа жүгінеді, бірақ негізінен Қазақ Инвест ұлттық компаниясы бар бізде, сыртқы істер министрлігінің құрамында, және де инвестиция комитеті бар біз сыртқы істер министрлігінің құрамында. Осы екі компания біз инвесторларды қарсы алып, оларға барлық Қазақстандағы жағдайларды түсіндіріп, заңнаманы түсіндіріп, оларға сервистік көмек көрсетіп, және де қандай да бір құжаттар, егер қол қоямын десе, мысалы, инвестициялық келісімшарт жасауға болады. Немесе соглашение об инвестициях дейді, қазір жаңадан пайда болған бұл 60 миллион доллардан асатын жобаларға біз сондай үлкен преференциялар көздеп отырмыз, беріп отырмыз. Және де бұл инвесторлар біз арқылы басқа да салалық министрліктермен қарым-қатынас жасайды. Әр сала бойынша, мысалы, денсаулық сақтау саласы, энергетика саласы, өндіріс саласы. Одан бөлек жергілікті атқарушы органдармен жұмыс жасайды. Енді қазір президентіміздің тапсырмасына сәйкес біз ұлттық ақпараттық цифрлық инвесторларға арналған жүйені, платформаны қалыптастырдық. Ол платформаның негізгі мақсаты осы әр инвесторды, мысалы, сыртқы істер министрлігінің 68 шетелдегі ұйымдардың, жаңағы посольстволар дейміз ғой, елшіліктердің әрбір инвесторлармен кездесуін осы платформаға енгізеді, цифрлық платформаға. Ол әр қарай орталық мемлекеттік органдарға келеді, олармен келіссөздер жүргізеді, осы іссапарлар ұйымдастырылады Қазақстанға, локациялар көрсетіледі, қай жерде зауытты салуға болатындығы туралы. Соның барлығы сол жүйеде тіркеледі, және әр қарай жергілікті атқарушы органға келген кезде жобаны нақты жол картасы жасалады. Жаңа жел телімін беру, оны жаңа құрылысты бастау, аяқтау деген сияқты негізгі уақыттары көрсетіледі. Және ең соңында бұл ақпараттық цифрлық жүйенің негізгі пайдасы жобаның бастапқы уақыттан соңғы уақытқа дейін жылдам экономикаға жұмыс істеу үшін жылдам зауыттың салынып, жылдам экономикаға тапсырылуына бірден бір осы көмектесуші платформа болып есептеледі. Барлық мемлекеттік органдар осы платформа арқылы жұмыс жасайды, және де жергілікті атқарушы органдардың әр жобаны егер бір жерде кедергі болып қалса, ол жерде қызыл түсті светофор дейміз ғой, жанат, және де оны барлық басшылық, мемлекет басшылығында отырған біздің тұлғаларымыз барлығы көріп отырады, және де әкіммен тікелей байланыс арқылы сол мәселелерді шешуге жәрдемдесіп отырады. Яғни жұмыстың тиімділігін арттырады. Бұл жақын жуық арада іске қосыла ма? Бұл жобаны біз платформаны премьер-министрге Олжас Абайұлына көрсеттік, ол кісі мақұлдады. Енді әрі қарай қазір процедураларымыз бар, бірақ платформа жұмыс істеп тұр қазір. Ғайдол Мырза, бұған дейін енді инвестиция тақырыбы елімізде көп қозғалып келді, өйткені бұл еліміздің стратегиялық маңызды мақсаттарының бірі инвестиция тарту. Осы істе сыртқы сауда палатасы, мысалы өзіңіз айтқан Қазақ Инвест, осында бірнеше ұйымдардың аттарын білеміз, бірақ олардың арасындағы бір аражігін ажырата алмағанымыз анық. Көрермендерге түсінікті болсын. Бүгінгі таңда инвестициямен елімізде кім айналысады? Бүгінгі таңда сыртқы істер министрлігі өкілетті орган болып есептеледі Қазақстанда, және де сыртқы істер министрлігін құрамына кіретін ұлттық компания Қазақ Инвест, ол сервистік қызметтер атқарады, оларды сүйемелдейді инвесторларды, шетелдегі өкілдері бар, әрі-әрі мемлекеттерде, сол жерде олар үнемі инвесторлармен байланыс орнатып отырады, Қазақстанға жіберіп отырады, және де әрбір өңірде өзінің Қазақ Инвестінің өкілі отыр. Олар да сол шетелдіктермен байланысып, сол инвесторларды алып келіп, көрсетіп, әрбір елде 9 сыртқы мемлекетте, және 19 Астанадан бөлек әрбір өңірде, облыста өкілдері бар. Олардың мақсаты инвестиция тарту. Олардың мақсаты жергілікті және сыртқы инвестиция тарту, және сырттан келген инвесторларды сүйемелдеп,
сервисті қызмет көрсетіп, сол нақты қай жерге зауыт салатындығын барлығын сұрақтарына жауап беріп жүретін, сол қасында жүретін. Осы ретте, ал біздің елшіліктеріміздің инвестиция тартудағы бір функциясына тоқталып өтейікші. Жуырда енді өзіңізде байқаған шығарсыз, бізде елшілердің жаңағы арасында ауыс түйіс көбейіп кетті. Бұл осы инвестицияға қатысы бар ма? Ол ауыс түйістер бұл заңды нәрсе құбылыс, өйткені бұл ротация дейді. Өзінің бір дипломатиялық ережелерге сәйкес уақыт келе ротация жасалады. Бұл жылда болып жатқан процесс. Бұл инвестицияға қатысы жоқ. Жалпы біз страновой инвестиционный программа дейді. Елдік инвестициялық бағдарлама, әр елшілікте осында бағдарлама бар, олардың міндеттемелері бар. Жаңағы таргет жасайтын компаниялар бар сол мемлекеттерде, солармен кездесу өткізу керек, жаңағы мониторинг жасайды, кездеседі, сосын оларды Қазақстанға шақырады, және де жаңа инвесторлардың келуіне олар жаңа ақпарат таратады, бизнес-форумдарға қатысады, сонда өкілеттіктері бар. Жалпы, мысалы, бізде үш категорияға бөлінген 68 шетелдік мемлекеттерде. Оның бірінші категорияда ірі-ірі мемлекеттер: Нидерланды, АқШ, Швейцария, Қытай, Франция, Бельгия, Ұлыбритания, Корея, Жапония, Германия деген сияқты мемлекеттер. Екінші категорияда Латвия, Грузия, Финляндия, Дания, Малайзия, Чехия, Азербайджан деген сияқты. Бұның категориялары сол ол мемлекеттерден ауқымды ірі инвесторлардың келуіне байланысты. Және де жаңағы бизнес-форумдар деп айтамыз. Бизнес-форумның негізгі пайдалы тұсы, ол бизнес-форумның нәтижесінде үлкен коммерциялық құжаттарға қол қойылады. Ол коммерциялық құжаттардың Қазақстанға экономикасына қаржы, біріншіден, екіншіден жұмыс орындарының ашылуына септігін тигізеді, үшіншіден жаңа біз айтқандай ғылым мен білім жаңа технологияларды өзімен бірге алып келеді. Сондықтан да әр бизнес-форумның нәтижесінде ірі-ірі жобаларды Қазақстанға алып келуге септігін тигізеді. 1 миллиардтан 17-16 миллиардқа дейін кейбір бизнес-форумдарда осындай нәтижелерге қол жеткізіліп жатады. Яғни бизнес өтіп жатқан осындай жиындардың, бизнес-форумдардың қоғамға, халыққа пайдасы зор дейсіз. Әрине, басқа форумдарға, форум деген атау енді кішкене негативті жағына кетіп қалды ғой. Бірақ басқа форумдарға қарағанда бизнес-форумдар нақты жобаларды алып келеді. Нақты қаражат, нақты осы елде асылатын жұмыс орындар, нақты ғылыми жетістіктер, технологияларды алып келетін форум, осы бизнес-форум есептеледі. Сондықтан да оның өткізілуінің ерекшелігі, пайдасы бар. Жақында оңтүстік Корея мемлекетінің арасында біздің бизнес-форум өтеді. Президент келеді оңтүстік Кореяның ел астанасы орталық елордамызға. Енді бұл тұрғыда қандай бизнес-форумдар қарастырылған, және қандай идеялар, инвестициялар? Оңтүстік Кореямен бізде қарым-қатынас өте жоғары деңгейде қалыптасты. Соңғы, мысалы, 5 жылда алатын болсақ, оңтүстік Корея топ-10-дыққа кіретін болған. Қазіргі биылдың өзінде соңғы 5 айды қарасаңыз, топ-5-тікке жылжыды. Яғни инвестициялардың келуі өте жылдам жүріп жатыр. Инвестиция көлемі бойынша топ-5. Көлемі бойынша топ-5-тікке кіріп, қазір 5 айдың нәтижесінде бізде мынау жаңа цифрлық платформа дедік қой, сол жерде қазір 734-32 триллион теңгеге сонда жобалар қазір асырып жатыр. Соның қазір рейтингін қарасаңыз, топ-5-тікке Корея кіріп отыр, мысалы, соңғы 5 айдың ішінде. Енді Кореямен мына алдағы бизнес-форумдарда жаңа тың жобалар қол қойылады, 21 құжатқа қол қою көзделіп отыр. Соның ішінде бір ірі жобасын айтып кететін мысалат болсақ, ол Кореяның Беткустар ірі банк, осы Қазақстанда ашылу көзделіп отыр. Бизнес-форум аясында? Бизнес-форум аясында сол құжатқа амандық болса қол қойылады. Яғни біздің банктардың қатары тағы бір банкпен толығады ма? Әрине, президентіміздің тапсырмасына сәйкес кем дегенде 3 шетелдік ірі банктар осы Қазақстанға жұмыс істеуіне қамтамасыз етіледі. Соның бірі мына өткен жолы сіздер білесіздер, бұл жаңа Леша банк. Ол осы жердегі өзінің үлкен банкін ашып отыр. Міне сол сияқты осы үрдіс жалғасында болып келе жатыр. Демек, қосымша тағы да 2 банкты ашу қарастырылуда. Бұл да бір инвестициялық штабтың алға қойған мақсаттарының бірі ғой. Жалпы инвестициялық штаб бұл инвесторлардың Қазақстанда
өзінің мәселелерін туындаған кезде, бюрократияға шалдыққан кезде, немесе басқа да бір қысымдарға көрген кезде, осы инвестициялық штаб сол мәселелерді уақытында жылдам шешіп отырады. Оның ішінде, мысалы, бас прокуратураның қадағалаулар үлкен көмектесіп жатыр. Мысалы, прокурорлық фильтр деген бізде мына ұлттық цифрлық платформада бар. Кез келген мемлекеттік орган инвесторларға бір теріс іс-қимыл жасайтын болса, сол жоспар бойынша прокурорлық фильтр арқылы өту керек. Прокурорлар оны заңдылығын қарайды, тексереді, сосын кері қайтарады, немесе жаңа қолдайды. Бірақ соның нәтижесінде қаншама инвесторлар бүгін өздерін құқықтан қорғап отыр. Алайда осы шетелдік инвесторлардың да біздің мемлекетпен соттасып жатқан тұстарын да білеміз, кей кездері. Әлемдік ақпарат көздерін оқитын кездеріміз болады. Енді бұл жаңағыдай басқа қыры бұл жұмыстың. Бұл ретте ненің салдарынан туындайды бұндай даулар? Неліктен жаңағыдай өстіп, қол сілтеп, кейін бізбен соттасып, осындай бір іскерлік жаңағыдай ақша мәселесі туындайды? Ондай даулар бұл барлық дүниежүзіндегі мемлекеттерде кездесетін заңдылық. Өйткені олар коммерциялық құжаттарға немесе өзінің жобаларын жүзеге асыру барысында кезінде қол қойған екі жақты тарапты келісім шарттары кейбір жағдайларда бұзылып жатады. Ол кейбір кезде форс-мажорлық жағдай болуы мүмкін, адамға байланысты емес. Екінші жағынан оның контрпартнер дейміз ғой. Бұл Қазақстанмен емес, бұл Қазақстанның ішіндегі заңды тұлғаларының арасындағы келісім шарттардың бұзылуының нәтижесінде туындайтын соттық процестер. Ол жаңа айтылғандай басқа да мемлекеттерде кездеседі. Бірақ енді біз ішкі жағдайды қарайтын болсақ, қазіргі уақытта мысалы дүниежүзілік соттарда ол азайып келе жатыр. Екіншіден, бұл контрпартнерлардың кейбір кезде мемлекеттің араласы жоқ, өздерінің екі арасындағы сот процесі болуы мүмкін. Бірақ Қазақстан деп ол жерде атау аталуы мүмкін, бірақ ол жерде нақты белгілі бір субъект, нақты компания, субъект ол өзінің әрекеттеріне өзі жауапты болу керек. Сондықтан да бұл жерде аражікті ажыратып айтуымыз керек. Түсінікті. Ғабидолла мырза, енді жоғарыда атап өттік, стратегиялық мақсатымыз 100 миллиард ақш долларына дейін инвестиция тарту мәселесі. Енді бұл жылдарға бөлетін болсақ, әр жылы қаншадан жинаймыз? 29 жылға дейін біз 150 миллиард ақш долларын жету үшін біз әр жылда орта есеппен 25-27 миллиард ақш долларын тартуымызды қамтамасыз етуіміз керек. Бірақ кейбір жылдарда ол жоғары болады, не төмен болуы мүмкін. Бірақ орташа деңгейде біз ол межені алып келе жатырмыз. Әлемдік дода деп қалдыңыз. Қазір бұл инвестиция тарту бойынша барлық елдердің арасында сондай бір дода болып жатыр деп өзіңіз айтып өттіңіз. Енді бұл істе біздің орнымыз, жөніміз қалай? Қаншалықты біз жаңағыдай сол додада алдыңғы шепте келе жатырмыз? Бұл додада біріншіден Қазақстан несімен тартымды? Дамыған мемлекеттер әрине ол тартымды болады, өйткені ол жерде барлық мәселелер, инфрақұрылым мәселелер, барлығы шешілген мәселелер. Бірақ Қазақстан өзінің тектес мемлекеттерінің арасында алғы қатарда тұр. Өйткені жаңа айтылғандай тиімді жақтар өте көп. Бұл орналасқан жеріміз, бұл қазба байлықтарымыз, дүниежүзілі шектеулі минералдар тізбесіндегі барлық элементтер бізде кездеседі. Соған қызығушылық танытып жатыр. Одан бізде еліміздегі жаңа берілетін әртүрлі қолдаулар мемлекет тарапынан, заңнамадағы жаңа инвестстаптың жұмыс істеуі, мәселелерін шешілуі, осының барлығын түптеп келгенде пакетное решение дейді ғой. Сол тұрғыдан бізде алдыңғы қатарда болып есептелеміз. Бірақ әлде де алда проблемалар бар, жұмыс істейтін тұстар көп. Соның ішінде инфрақұрылым тарту мәселесі. Көп инвесторлар осы мәселені көтереді. Мысалы, бір жерге барып өзінің зауытымды салам деп шешім қабылдайтын болса, ол жерге жаңа суы бар, жарығы бар, басқа да инфрақұрылым мәселелері шешілмеген, жол деген сияқты. Міне осыны біз қазір акиматтармен бірге бірлесіп үкіметте үлкен жоспар қабылданып жатыр. Ол 29 жылға дейін ірі инфрақұрылым жобалары деп аталады. Оның ішіндегі мына Қазақстанның экономикасын қай бағытта дамытыны және қай жаққа келешекте үлкен инфрақұрылымдық жобалар салынатындығы туралы айтылып кетеді. Мысалы, тағы бір екінші проблема бізге кедергі жасайтын бұл арнайы экономикалық аймақтар. Өткен жолы президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Сингапурдағы өткізген Алатау қаласы бойынша кездесулерінде нақты бір Қытайдың Шенчжен үлкен экономикалық аймағы бұл Қытайдың дамуындағы бірден бір
бастапқы көрсеткіші болып есептелді. Үлкен серпіліс берді. Вот соның тәжірибесін осы қаланы салуда қолдану туралы. Ол жұмыста қазір басталып кетті. Негізі экономикалық аймақтар мемлекет немесе квазимемлекетпен басқарылуы тиімсіз болып есептеледі. Бұл негізінен дүниежүзілік практика көрсеткендей, ірі трансұлттық немесе басқа да дүниежүзілік тәжірибесі бар жеке компаниялармен басқарылуы керек. Олардың өзінің әдістері бар, тәсілдері бар, олар ешқандай бір бюрократияға берілмейді. Және де олар басқаратын экономикалық аймақтарға өздері дүниежүзі бойынша ірі трансұлттық белгілі компанияларды сол жерге алып келіп орналастырады. Міне сондықтан да біз сол жүйеге қарай бетбұрыс жасауымыз керек. Және де экономикалық аймақтар көп, және басқарылуы жеке халықаралық тәжірибесі бар компаниялармен жүзеге асырылуы керек. Және де ол жаққа жаңа инфрақұрылым тарту мәселесін барлығын олар өздері шешім қабылдайды. Осы үрдісті қолға алсақ, үлкен серпіліс дамуы болады. Түсінікті. Ғабидолла мырза, эфиріміздің уақыты шектеулі. Қысқа нұсқа жауап берсеңіз, енді инвестиция деп айтып келдік. Халықтың жағдайы қалай өзгереді инвестиция тарту? Әрбір инвестор өзінің салған үлесі, бұл қаржы, жұмыс орнын ашу және технологияларды алып келу, бұл халықтың өмірінің өзгеруіне тікелей әсер етеді. Олардың табыстары артады, халықтың табысы артады. Және де халық тұрып жатқан мекеннің инфрақұрылымы, экономикасы дамыған кезде жұмыс орындары пайда болады, өмір сапасы жоғарылайды. Жалпы мультипликативті эффекте бұл тікелей халықтың өмір сүру сапасын жоғарылатуына әсер етеді. Түсінікті. Ғабидолла мырза, көп рахмет. Тұшымды пікірлеріңізге алғыс білдіреміз. Енді сөзіңізге қарап, жоспардың айқын, нақты, кешенді мемлекет деңгейінде жұмыстар жүргізіліп жатқан байқап отырмыз. Сіздеріңізге береке тілейміз. Рахмет сізге. Қадірменді көрермендер, естеріңізге салайық, эфирімізде бүгін қонақ болған Ғабидолла Оспанқұлов, сыртқы істер министрлігі инвестиция комитетінің төрағасы. Ал біз әзір сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз. Амандықта қайта жүздескенше.